Барлықтарыңызға қайырлы күн қыздар. Бүгін сіздермен бірге красный бархат тортын дайындайтын боламыз. Бұл торттың жасалу жолын бірнеше құпиялармен бөлісемін. Сонымен қатар оформлениесін өте оңай әрі жеңіл жасалу жолын көрсетемін. Сондықтан видеоны соңынан көруге кеңес беремін қыздар. Ең алдымен қыздар құрғақ таза ыдысымызға шекеріміз бен жұмыртқамызды салып, жақсылап көпіргенше миксерлеп аламыз. Жақсылап көпіртіп алған соң, оның үстіне сұйық майымыз бен айранымызды құйып, миксерлеуді жалғастырамыз. Енді құрғақ масаламызды дайындап аламыз. Ол үшін елекене тізілген ұнымыз, оның үстіне разрыхлитель содамызды саламыз. 1 шай қасық какаомызды саламыз, және де қызыл красителімізді қосамыз. Барлығын біркелкі етіп араластырып аламыз. Енді құрғақ масамызды сұйық масамыздың үстіне екіге бөліп салып, жақсылап біркелкі болғанша миксерлеп аламыз. Қыздар, міне біздің массамыз осындай қызыл болып шығады. Қаласаңыздар краситель қосып, одан да қанық түс шығаруыңызға болады. Енді біз пергамент қағаздарымызды осылай домалақ қалып келтіріп аламыз. Оны осылай асты алынатын формочкамен шығарып аламыз. Осылай видеодағыдай ортасына салып қысып аламыз да дөңгелек форма шығарып аламыз. Дөңгелек форма тестамызды, корждарымызды пісіретін кезде тестамыз ағып кетпей, біркелкі дөңгелек болып пісуі үшін керек болады. Тестамызды 4-ке бөліп, осылай біркелкі етіп, пергамент қағаздың үстіне құйып жағып аламыз. Тесталарымызды құйып болғаннан соң, қызып тұрған пешке 15 минут бойы пісіріп аламыз. Корждарымыз осылай болып шығады. Енді кремді дайындаймыз. Кремді дайындаған кезде біздің творожный сырымыз бөлме температурасында болса да болады. Ол холодильникте бірден алынып миксерленетін болса, комок болып пайда болуы мүмкін. Және де біздің сахарный пудрамыз електен өткізген болу керек. Сонда креміміз біркелкі әдемі масса болып шығады, іртіксіз. Жақсылап миксерлеп алғаннан соң, біркелкі масса шығып жатқан кезде сливкиімізді қоямыз. Сливкиді төменгі скоростағы миксерден бастап ақырын жоғарылата береміз. Өзі біркелкі густой масса шыққан кезде миксерлеуді тоқтатамыз да креміміз дайын болады сол кезде. Енді тортымызды жинаймыз. Үшін бізге осындай подложка керек, және осындай кольцо керек. Ол тортымыздың біркелкі тегіс болып жиналуына үшін керек. Ең бірінші подложкамыздың үстіне осындай аздап крем жағып аламыз, тортымыз жылжып кетпеу үшін. Ең бірінші корждарымызды бетімен емес, тегіс жағымен салып жинаймыз тортты. Сонда торт біркелкі түзу болып шығады. Міне дәл осы видеодағыдай коржды, сосын кремді осылай жағып, тортымызды біркелкі тегіс етіп жинап аламыз. Тортты жинау барысында қыздар бізге осындай шпатель керек болады. Торттың беті түзу шығу үшін.
бетіне кремімізді жағып дайындап болғаннан соң холодильникке 1 суткаға немесе кемінде 5-6 сағат тұрғаны жақсы. Енді тортымыздың декор кремін жасайтын боламыз. Ол үшін бөлме температурасындағы сары майымызды осылай жақсылап көпіргенше миксерлеп аламыз. Оның үстіне сахарный пудрамызды салып, тағы да миксерлеуді жалғастырамыз. Сары майымыз бен сахарный пудрамыз осындай аппақ пена тәріздес болып шығады. Оның үстіне енді творожный сырымызды салып, жақсылап миксерлеп аламыз. Енді холодильниктен шыққан корждарымызды кольцодан босатып, сыртына декор кремімізді жағып шығамыз. Мен өзіме ыңғайлы болу үшін осындай кондитерский мешогымызды бір ыдысқа салып, кремдерімді ішіне құйып аламын осылай. Корждарымызды кольцодан босатып алған соң, осындай шпательмен жан-жағында артық кремдерін тазалап аламыз. Тегістеп, біркелкі етіп аламыз. Енді декор кремімізді осылай айналдыра отырып жағып шығамыз. Сыртындағы оформлениенің кремі біркелкі әдемі болып шығу үшін осындай шпатель қолданамыз. Шпательді қатты баспай, жай ғана тортқа тигізу арқылы астындағы айналдыратын құралымызды айналдыра отырып тегістеп шығамыз. Шпателімізді қозғамаймыз, тек столдың өзін ғана айналдырамыз. Міне қыздар, бізде осылай тегіс болып тортымызды жинап алдық. Кремімізді жағып алдық. Енді безендіруге, яғни оформлениесіне көшеміз. Мен оформление жасау үшін осы декор кремнен атылған кремге қызыл красительді қосып, осылай арнайы осындай гүл шығаратын насадкамен оформление жасадым. Міне қыздар, жай ғана декор крем арқылы осылай тортымыздың бетіне гүлдер жасап шықтық. Бұл менің оформление әлі біткен жоқ. Өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай тортты қалағандарыңызша безендіре бересіздер. Мен осылай видеодағыдай гүлдердің үстіне как жапырақтар ретінде мятаны осылай қойып шықтым, және осындай посыпкалармен сәндеп шықтым. Қыздар, жасап жатқан тортымыз одан да әсем көріну үшін осындай контуринді пайдаландым. Арнайы ыдысымызға аздап спецімізді қойып, оның үстіне тағы да аздаған контуринді салып, жақсылап араластырып, осындай щеткамен видеодағыдай тортыңызға өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша жағып шықсаңыздар болады. Міне қыздар, біздің тортымыз осылай болып шықты. Барлықтарыңызға видеоның соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, подписаться етіңіздер.
алда бұдан да жақсы, бұдан да әдемі әрлеумен неше түрлі торттың рецептісі шығады. Бақылап жүріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын.